керек. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың Қазақстан халқына арнаған жолдауынан. Белгілі өнер және қоғам қайраткерлерінің салиқалы әңгімесі ұлттың руханиятына, мәдениеті мен әдебиетіне қалтқысыз еңбек етіп жүрген қайраткерлердің замандастары мен ұрпаққа айтары. Шалқар ұлттық радиосында тікелей әуе толқынында Шалқар шаңырағында. Ассалаумағалейкум, қадірлі тыңдарман, ұлттық радионың әуе толқынында Шалқар шаңырағында бағдарламасы, микрофон алдында мен Нұрмат Мансұр. Бағдарламамыздың бүгінгі арқауы еліміздегі тарихи туризмді дамыту, Ұлытау мекенін туризм орталығына айналдыру мәселесі болмақ. Бағдарламамыздың қонақтары ақын, филология ғылымдарының кандидаты Серікзат Дүйсенғазы және Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті журналистика факультетінің кафедра меңгерушісі Гүлмира Серікбайқызы Сұлтанбаева. Шалқардың қонақжай шаңырағына қош келдіңіздер. Рахмет. Сондай-ақ сұхбат барысында Еуразия ұлттық университеті туризм кафедрасының меңгерушісі Азамат Алдашұлы Дүйсенбаев мырзамен де тікелей толқында хабарласып, телефон арқылы тілдесетін боламыз. Құрметті тыңдарман, осы сұхбат барысында алып қосар ой-пікірлеріңіз, қоятын сұрақтарыңыз болса, бағдарламамыздың тікелей толқындағы байланыс нөмірі 75-72-72, алыс аймақтағы тыңдармандар үшін елордамыздың коды 717-2 екенін назарларыңызға сала кеткіміз келеді. Енді жалпы тақырып өте өзекті. Серікзат аға, туризмді дамытып, табысын еселеп, есебін тапқандар екі емес бірнеше рет асып жатқан жағдайды қазір көріп те, біліп те, естіп те отырмыз. Қазір туризмнен түсетін табыс әлем бойынша мұнай, газ, металлургиядан кейінгі орында алады екен. Яғни бұл егін екпей-ақ, мал бақпай-ақ, жер қопармай-ақ, жер қазбай-ақ қыруар ақшаны табуға болады деген сөз. Енді өзіңіз ақын ретінде Серікзат аға білесіз, еліміз Қазақстан табиғи тұнық жерлермен қатар тарихи орындарға да бай. Осы тарихи орындарды туризм саласында табысты жерлерге қалай айналдыруымызға болады? Елдің жанашыры ретінде, еркін пікір иесі ретінде өз ойыңызды айтып өтсеңіз. Рахмет, мен биыл бір қуаныш жаңалық естіп отырмын. Мына енді келесі жылға Абай атамыздың 175 жылдығына байланысты анау енді Ұлытау мен Шыңғыстау екі жер ғой, өзі қазақтың қасиетті жері болды. Сол Шыңғыстауға төрт жолақты жол салынып керемет, жаңағы мен баяғыда армандайтынмын. Шіркін Ресейге бардым ғой, Шукшиннің музейін, басқа музейлерді аспан астындағы. Сондай мұражайлар болса ғой біздің аспан астындағы Абай атамыздың деген сияқты. Сол жасалайын деп жатыр екен. Үлкен қуаныш жаңалық енді. Біздің жаңағы қазіргі президентіміз де, елбасымыз да барлығы Ұлытауға да назар аударып жатыр ғой. Бірнеше рет барды ол жақта, жаңағы Ұлытауды да солай жасау керек деп ойлаймын. Жошықанда да қазір міне қолға алып жатыр екен, көше береміз деп жатыр, Жошықанның жаңағы тарихын зерттейміз, көтереміз, ол жаққа жаңа жол саламыз деген сияқты басқадай жоспарлар жасап жатыр екен біздің жоғары жақтағы билік. Сондықтан енді оны мен қолдаймын, себебі мен осы жазда Өзбекстанға бардым іргеміздегі. Барған кезде мына Самарқандты, Бұхараны бәрін аралап көрдім. Өте туризмді жолға қойып тастаған, енді шетелдіктер қаптап жүргенде. Былтыр мен Қырғызстанға бардым. Ыстықкөлдің өзінде Италиядан келген, аннан келген, мұнан келген шетелдіктер қаптап жүр. Мен өзімнің жаңа балаларым ағылшынша сөйлейді, солармен сөйлестіріп кішкене сол жерде кішкене қызықтадық, әңгімелесіп. Сонда олар іргеде тұрған Қазақстанды білмейді. Сол мен барған жылы осы жерде экспо болып жатты Қырғызстанға. Сонда мына жерде экспо болып десем, бұл қай мемлекет ол дейді, көрдіңіз бе? Сонда жаңағы сәл кішкене насихат жетіспейді. Осыған байланысты біздің тарихымыз бай ғой енді. Ол тек қана жаңағы Ұлытау емес, Ұлытаудың өзінде қаншама тарих жатыр ол жерде. Біздің хандарымыздың тарихы баяғы, байырғы Қазақтың бүкіл мәдениетінің бәрі Жошықаннан бастап сөз жетіп жатыр. Оның бәрін әлемге паш етуге болады. Жошықан дегенді білмейтін әлемде адам жоқ. Барлығы біледі Шыңғысханның ұрпақтарын. Сондықтан Жошы міне осы жерде жатыр. Жошының жатқан жері, кешегі қазақтың хандарының салтанат құрған жері, сарай тұрғызған жері, осы жерде отырып жаңағы ақкигізге отырып хан көтерілген жерде оны біз әлемге паш етсек, оған не келмейді? Немесе Ұлытаудың ар жағында алыс емес, Түркістанымыздың тұрған жағында. Соның бәрін сол былай қатарымен жаңағы мысалы Өзбекстанға барсаңыз, шығады Самарқан, Бұхара, Арғартай, жаңағы Хиуа деген сияқты кете береді ғой, Андижан деген сияқты жағалап бәрін аралай береді ол жаққа. Сол сияқты бізге де сондай керемет жол сақ болса, 4-5 жолақты осы ортасында керек болса, Ұлытау мен Түркістанның ортасында, Бұлақ-Артай жаңағы сығанақтың ортасында, сырдың бойында қалдар бар, анау сарайшық деген сияқты бұрынғы ескі қалдарымыз, солардың бәрін көрсетуге қоятын болса, ол тарихта бәрі бүкіл әлемнің
тарихында тұр ғой ол енді. Ол ежелгі дүниенің тарихын оқитын әлемдің барлық елдерін оны оқиды. Оны біледі. Мен Еуропаға барғанда да сұрадым, қазіргі заманның оқымайды, сол кездегі Еуропадағылар да біледі екен. Голландияны мысалы сұрадым мен, сол кездегі тарихты қарайсыңдар ма? Шыңғыс ханды біліп отыр бәрі. Яғни осыған байланысты біздің сол тарихымызды пайдалана отырып, біздің жаңағы ұлтаудың мәдениетін көтеру үшін, ұлтауға жаңағы туристік орталыққа айналдыру үшін, ол тек қана жаңағы біздің келешек ұрпаққа қалдыратын мұрамыз емес. Ол керемет қой жерде астанасында музей жасайтын болса келешек ұрпаққа мұра қалады ғой. Тек қана мұра емес ол. Қазақстанға көп қаржы келетін, экономикалық тұрғыда үлкен пайда келетін, табыс келетін дүние жасайтын болсақ, ол үстемдер болатын еді. Себебі әлемде елдер бар. Біз сияқты мұнай жоқ, басқа жоқ елдер бар. Тек туризммен өмір сүріп жатқанда. Сол елдерден мысал алу керек қой. Бізде де көрсететін жерлер бар. Және біздің тарихымыз өте бай. Бір Жошы ханның өзі неге тұрады? Бір Жошы ханның айтқаны қан жаман домбауын бір басқасы. Алтын ордан іргесін қалаған. Соның өзін айтқанын күннің өзінде Жошы хан мында жата деген күннің өзінде анау Еуропаң бар, Американың бар, келіп ол жердің тасын сүйетінеді. Кеп Жошы ханды көреміз деп кеп. Көрдіңіз бе? Осыны пайдалануымыз керек біз. Түркістанды мысалы, Түркістанда қаншама біздің ұлдарымыз жатыр. Ана жерде Ақсақ темірдің салдырған атақты мавзолей тұр. Елдің барлығы Ахмет Яссауи тұр мысалы жерде. Ол жерден Арыстан баб жатыр. Әл-Фарабидің ар жағында отырар. Шыққан жер бар, әлемнің екінші ұстазы. Оны бәрі біледі. Әсіресе туризмді құмар елдер, мына Еуропа, мына іргеде Қытай, мына Ресей елдері ғой. Солардың барлығы бірге ағылып келетін еді. Қаншама инвестиция Қазақстанға келіп құйылатын еді. Құйылып біздің елімізде еңсесі тіктеліп сондай бір бизнес жолға қойылатын еді деп ойлаймын. Және одан біздің өзіміздің жер тұрғылықты халықтарда қаншама жұмыс орны табылатын еді. Осының бәрін реттеу үшін әрине оған мемлекет тұрғысынан көңіл бөлу керек. Инвестиция тарту керек жан жақтан. Және біздің өзіміздің отандық кәсіпкерлеріміз оған мән беру керек. Тек қана жаңағы ақшаларын той-томалаққа шашпай, сол жасақ қойса ертең өзінен де пайда келеді ғой. Ары қарай жасақ қоятын болса табыс қосылады. Сондықтан мен енді бұл салаға келген кезде осы Ұлытауды насихаттаймыз деген мына хабарларыңызға өте құптап отырмын. Бәрекелді. Енді Гүлмира Серікбайқызы, жалпы Серізат ағамыздың жаңағы сөзіне қосымша болсын, әлемде табысы төмендемейтін саланың бірі туризм саласы екен. Енді қазір әлем жұрты жаңағы жылы жұмсақ жерлерден жалықты. Мына тарихи туризмге сұраныс артып жатыр дейді. Әр елдің тарихымен танысуға ағылып жаңағы Өзбекстанды айтып жатыр ғой. Қаншама шетелдің адамдары өз аяғымен келіп ақшасын салып жатыр. Осы ретте Ұлытаудың артықшылығын айтып өтіңізші. Ұлытау туризм орталығы ретінде. Көп рахмет. Бүгін студияда өте өзекті тақырып қозғалып отыр. Мен өзім ғалым ретінде, жалпы коммуникацияның маманы ретінде бұл тақырып маған кездейсоқ емес. Негізінен мемлекеттік сектордан бөлек коммерциялық секторлар бұл саланы ерекше үлкен туризмнің индустриясы ретінде қарастырып, оны рухани өркениеттің бір ошағы ретінде қарастыру керек Ұлытауды да. Негізі Қазақтың жері өте бай, жаңа сіз айттыңыз, рухани жағынан. Осы мына тұңғыш президентіміз қазақ жерінің мына сакралды географиялық картасын туралы айтылғанда мен өзім өте қуандым. Себебі біз 2015 жылдан бері студенттерімізге Қазақ елі деген экспедицияны ұйымдастырып, тікелей қаржы тартып, біз Қазақстанның әр өңірлеріне жібердік. Жергілікті жердің семиотикалық құндылықтарын, символикалық құндылықтарын зерттетіп, соның атласын дайындаттық. Бұл бір ғана инициатива. Сондай-ақ біз осы Қазақстанның көне Түркістан, Сауран, Отырар, Арыстанбаб бастарын арнап үлкен орталық азиялық деңгейде медиа караван ұйымдастырдық. Бұны бізді қолдаған ЮНЕСКО. Яғни бұл жерде менің байқағаным, мен Өзбекстанның ғалымдары көп келді. Және де Сауранның топырақтан құлап жатқан іргесін көргенде олар жан ашып жаңа жерде айқайлап жіберді. Ол профессор елге айттым, сіз неге айқайладыңыз дедім. Біз қандай жерде тұрмыз? Біздің мына Өзбекстанда бұндай көне қалалардың үстін қоршап, жан жағын бекітіп, оны желден де, жаңбырдан да, қардан да қорғайды. Мен барғасымнан жазам деді. Ол кісі ол туралы жазды. Яғни мен сонда ол кісінің кеудесіндегі мына патриотизмге өте таңғалдым. Яғни біздің әр азаматымыз солай ойлану керек. Мен Сауран қаласына барғанда ол кісінің онда сөздері болмағанда мен түсінбес едім. Біз қандай керемет көне өркениеттің ортасында тұрып соны бағаламағанымызға. Екінші бір мен көзім жеткізгенім, мен Баянауыл өңіріне де осындай бір жобамен бардым. Мен көп журналистерді тартып, сонда мұнда көбінде жаңа көңіл көтеру келген азаматтарымыз, негізі мынау
бізде жалпы табиғатты аялау, тарихи жерді құрметтеуде ол көңіл көтеруден бөлек оны құрметтейтін бір акциялар керек та. Мен бір байқағаным, бізде көп жерде өте көп халыққа тиімді банкоматтар, инфраструктуралық құрылымдар өте қолжетімсіз. Яғни бұл біздің туризм дамымай ақсап жатқанының бір қателігі, ол инфрақұрылым жолдан бастап жоқ, барған адамға жағдай жоқ мүлдем. Біз билет сатып ала алмадық Баянауылда жүріп, мен қайтар билетті 3-4 күн жүріп Қарағанды арқылы қайтқан есімде. Бұл енді біздің турист тұрмақ өз азаматтарымызға да қиындық тудырады. Сосын Ұлы Алтай даласында біз Ұлы Алтай жолымен деген үлкен археологтармен, Ресейдің археологтарымен, Қазақстанның осы Гумилев университеті, Әл-Фараби университетінің ғалымдарымен бірігіп өте үлкен ауқымды медиакараван ұйымдастырдық Берел қорғанының басында. Мұнда да біз өте керемет танымдық дүниелер атқардық. Дегенмен де мұнда да инфрақұрылым жағы жетіспейді. Яғни бұл ұлы даланың, яғни Алтын Ордасы, Жошы ханның осындай бір үлкен тарихтағы үлкен тұлғалық қабілетін бағытталған арналған ақпараттық науқандар, коммуникациялық өте жақсы, бізге трендтер керек, қалыптастыруымыз керек. Оны президентіміз де айтты. Яғни біз осы тарихтағы ұлы тұлғалар арқылы өзіміздің жаңағыдай бүгінгі уақыттағы ұлттық елдік өзіміздің дүниетанымызды арттырамыз. Әлемдік кеңістіктегі, мысалы, туризм деген ол жай тақырып емес. Мысалы, біз Францияның бас елшісімен Берелде көп бір күн бойы кездесу өткіздік, аралаттық. Сонда оларды қызықтыратыны экотуризм екен. Яғни біздің заманауи салынған көп жақсы қабатты үйлер емес, көне ескі ағаштан салынған тарихи үйлерде көп деген француз азаматтары келіп тұрғысы келеді. Және де бізге Монголия азаматтар, шетелдіктер көп әкеледі екен. Яғни экотуризмді дамыту ол біздің өткенге деген тағы бір құрметіміз. Екінші бір бағыты мен айтқым келетін, бұл жасыл туризм. ЮНЕСКО-ның өзі арнайы тұрақты даму мақсаттарының ішінде Біріккен ұлттар ұйымының тұрақты туризмға ерекше мән берген, соның ішінде жасыл туризм. Бұл көптеген мынау цивилизацияның, өркениеттің белгілі бір мынау мүмкіндіктерін сіз-ақ жасыл туризмді дамыту, ол жаяу жүретін туризмді дамыту, ол өте көп деген салалар бар, яғни жүрген жерінде тазалықты сақтап жүру деген сияқты. Бұл біз үшін өте қажет. Себебі бізде Іле Алатауының өзінде өте көп деген проблемалар бар. Біздің мысалы жаңа Ұлы Алатаудағы тарихи қорығымызды да оны абаттандыру, оны гүлдендіру, оның тарихи маңызын осындай ландштапын арттыру, географиялық тұрғыдан, биорезерваттық тұрғыдан да біз оны сақтауымыз және көбейтуіміз керек. Бәрекелді. Бәрекелді, Гүлмира Серікбайқызы, өте өзекті мәселені қозғап отырсыз туризмнің ішінде. Енді біз жаңа тыңдармандарымызға айтқан болатынбыз хабар барысында. Еуразия ұлттық университет туризм кафедрасының меңгерушісі Азамат Алдашұлы Дүйсенбаев мырзамен тікелей телефон арқылы тілдесетін боламыз деп біздің қонағымыз тікелей толқында. Азамат мырза, ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Енді бүгінгі тақырып сіз үшін жатсынатын тақырып емес. Күнделікті студенттеріңізге қанша лекция оқып жатсыз осы жолда. Енді жалпы Ұлытаудың туризм орталығы ретінде айналдырудың артықшылығы жөнінде айтып беріңізші. Енді өздеріңіз жақсы білесіздер, Ұлытау өңірі бұл еліміздің тарихында, оның мәдениетінде үлкен орын алатындығын. Енді кейінгі кезеңде мінекі биыл екінші рет этнофестиваль жетке ұйымдастырылды. Соның аясында қаншама жаңағы шет мемлекеттерден, оның ішінде жаңағы Қазақстанның басқа өңірлерінен туристер келіп, сол этнофестиваль аясында қаншама біздің халықаралық дәстүрді дәріптейтін рухани жаңа байлығымызды көрсететін іс шаралар өткізілді. Соның қарсаңында біздің Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев осы жолғы тамыз айында сол жүзкейік этнофестиваліне қатысты. Соның аясында өзі қазір Ұлытауды этно туризмнің орталығы ретінде қарастыру, оның ішінде жаңа алдымыздағы сізге сұраққа жауап беріп отқан айтып жатыр ғой әріптестеріміз, экотуризмнің жаңағы орталығы ретінде Ұлытаудың бұл маңыздылығы зор. Неліктен біз осыған дейін тарихшылар, осыған дейін жаңағы мәдениет саласындағы мамандар
ұлытаудың маңыздылығын, оның тарихи тұрғыдан Абылай ханның жаңағы хан көтеріліп жүздің басын қосқан деген ол тарихи оқиға. Ал енді осы тарихи оқиғамен байланысты сол тарихи жерді көруге, жаңағы хан тағы отырған жерді барып көретін жаңағы өзіміздің Қазақстандағы азаматтардың қызығушылығы артуда. Ол дегеніміз біздің жаңағы ішкі туризмге талпыныс береді. Екіншіден сол маңайда біздер Жошы ханның орналасқандығы, сол Жошы ханда әр біздің моңғол мемлекетінен, жаңа моңғол мемлекетінен, Қытай мемлекетінен өзіміздің баламыз деп санайтындар одан қалды. Соны зерттеуші әлемдік деңгейдегі Америка Құрама Штаттарынан даже туристер келіп жаңа зерттеу жүргізуде. Осы Ұлытау өңірінің сонда қарасаңыз жаңағы событийный туризм дейді, ивент туризм дейді мысалы ағылшын тілінде, сондай бір жағдайлық туризмді, оның ішінде тарихи танымдық туризмді қоса отырып, одан кейін жаңағы мәдени туризмді қоса отырып сол жерде туристік бір дестинация құру, оған әрине бір жетіспеушілігі, енді артықшылығы жаңа айтып отырмыз, жалпы өзіміздегі ішкі туризмді дамытуға себеп болады. Екіншіден халықаралық деңгейде бізді тек қана Нұр-Сұлтан қаласы, яғни іскерлік туризм өтіп жатқан ірі қалаларымыз емес, осындай шалғайда жатқан біздің тарихи мәдени өңірлерімізді халықаралық деңгейде танымалдығын арттырып, кім біледі кейінгі бір уақыттарда бұл ЮНЕСКО-ның қарамағына алынатын өте бір құнды жаңа мекен болуы да мүмкін. Ал енді осындай артықшылықтар егер отырып сол жерде бір инфрақұрылымды қалыптастыру, жай ғана былай алып барсақ қарапайым туристке бір жаңағы жатын орын, сол жерде бір оның жаңағы күнделікті қажеттілігін жарайтындай қызметтің сапасын арттыру, ол біздің осы тікелей міндетіміз. Ол бойынша осы мемлекетіміздің жаңа президенті де жақсы жақсы үлкен тапсырмалар берілді. Артықшылығы мен айтып отырмын, жаңа санмен айтатын болсақ, осы жолғы этнофестивальге қатысқан жаңағы келушілердің саны 9,000 мен 15,000 адамның құрамында болыпты. Ол бар жоғы шақ күннің ішінде. Шақпының ішінде. Оның ішінде сол ұлытаудың өзінің өңірінің тұрғындары, жезқазған қаласына маңайындағы тұрғындарды қоспағанда, тағы да есепке алынбай жатқан қызметкерлері бар ма, басқа өңірлерден барып сол жерде, ол да енді іскерлік туризм ғой, бір күннен асып кетсе 24 сағаттан асып кетсе ол туризмге жатады. Соның бәрін қосқан кезде бас аяғы бұл 40-50 мыңдай адам қамтылып отыр. Ойлаңыз, үш күннің ішінде 40-50 мыңдай адам жезқазған ұлытаудың жеріне, экономикалық оның бюджетіне тауар алу арқылы, сол жердегі жаңа тағамдану арқылы, сол жердегі қандай да бір қажеттіліктерге біз қаражат жұмсау арқылы қандай біз ол жерге үлкен байрамда жап жақсы табыс түсіріп кеттік. Соны ұлғайту керек. Сол жаңағы этнотуризм, экотуризм арқылы Ұлытаудың артықшылығы сонда деп ойлаймын. Бәрекелді. Және сізбен осы хабарға дейін хабарласқанымызда сіздің кафедраның мамандары қазір сол жерде жұмыс істеп жатыр деп айттыңыз. Филиал қалыптастырып па, осы жөнінде толық ақпарат бермедіңіз ше? Иә, бізде бұл 2014 жылдан бастап осы Евразия ұлттық университетінің туризм кафедрасының арнайы филиалы ашылды ол жерде. Ол жаңағы сол Ұлытау өңіріндегі жаңағы жастар бөлімі, оның ішінде жаңағы білім беру бөлімімен байланыса отырып сол жас оқушылар үйі бар. Сол үйінің негізінде біз өзіміздің филиалымызды аштық. Сол жерде біз бірнеше жаңағы былай айтқанда круглый столдар, жаңағы дөңгелек столдар, әртүрлі тақырыпта сол мектептегі оқушылар 9-10-11 оқитын балаларды қатыстыра отырып, оларға жаңағы осы туризм саласында білім алу жолын, қандай мүмкіндіктер бар екендігін, оның қасында білімге қатысты қандай өзгерістер болып жатқандығын, соның Ұлытаудың сол жердегі тарихына, оның жаңағы туристік мекен ретіндегі дестинация ретіндегі құндылығымен байланысты қаншама шара өткіздік. Ол балаларды біз конкурсқа қатыстырдық, өзіміздегі конференцияларға қатыстыру арқылы. Қазір енді сол жердегі бас маман осы жаққа келіп жаңағы біздегі осы Астанада бір фирманың негізінде 6 айлық жаңа экскурсовод гид мысалға курсын келіп оқып жатыр. Сондықтан да біз ол Ұлытаумен байланысымыз үзілмейді, әрі қарай біз оны жалғастырмақ ниетіміз бар. Әрі қарай ол жердегі жаңағы орталық музей ашылыпты, сол музейдің бас жаңағы директорымен де біз ауызша келісім жасадық. Олармен бірге енді жазда алла қаласа жер аяғы кеңіген кезде жаңағы туристік бір маршрут, яғни картаны құрастыратын бір ойымыз бар. Яғни Ұлытауға келген кезде туризм жаңағы туристтер абдырап тұрмай, қандай жерге барса, қай жерде жаңағы қандай тарихи ескерткіш бар, қандай мәдени ескерткіш бар, қандай құндылық бар, ол жерде қай жерге жаңағы тағамдану, жолда қандай кедергілер бар, қанша ара қашықтық деген сияқты, соның бәрін енгізетін біз бір туристік жаңағы карта жасайтын ойымыз бар.
Бәрекелді, жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Азамат Мырза, арнайы уақыт бөліп, тыңдармандарымызбен осындай ақпаратпен бөліскеніңізге алғыс айтамыз. Рахмет, көп рахмет өздеріңізге. Істеріңізге үлгілі болсын. Жақсы, рахмет, аға. Қадірлі радио тыңдарман, бүгін Шалқар радиосының тікелей толқында, Шалқар шаңырағында бағдарламасының аясында тарихи туризмді дамыту, Ұлытау мекенін тарихи туризм саласында ұтымды пайдалану мәселесі қозғалып жатыр. Енді Серізат Мырза, екеуіңізге тең сұрақ, жалпы ғалым ретінде осы жоғарғы оқу орындарында қызмет еткен ұстаз ретінде екеуіңізге туризм университетін ашу жөнінде ұсыныс жасады ел президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев осы Ұлытауда өткен үлкен әйгілі фестиваль аясында. Осы университет қалай болу керек, қай жерден ашылу керек деген бағытта өз ойларыңызды айтсаңыздар. Енді ол жеке туризмге тұтас университет ашу керек деген. Ол негізі бұл мамандық бәрі университетте бар ғой енді. Иә, бар. Бір университетте мысалы Әл-Фараби атындағы университетте бұл география факультетінің құрамында жүр. Біздің Евразия университетінде бұл экономика факультетінің құрамында, әр жерде солай жүрден шашылып, кафедра бар, мамандық тоқшын студенттері бар. Соның бәрін жинақтап, әрине бір шаңырақ құрып, бір жерден оны оқытатын болса, ол әрине тиімді болатын еді деп ойлаймын. Бір бағытта университеттің бір бағытта болған жақсы қой, соны ары дамытып, соған мемлекеттің мән бергені. Бірақ енді тұратын жерін енді қай жерде, ол осы біздің Нұрсұлтан қаласында ашуға болады. Елордалығында болмаса енді Түркістаннан ашуға болады. Мысалы үшін қазір жаңадан салынып жатыр Түркістанда жарқырап. Кеше ғана біздің елбасы бастаған үлкен басшылар барды, айтып жатыр, оңтүстікте үлкен бір қала пайда болады деген. Сол жерде ашып беруге болады. Себебі бұл жерде нағыз сол туризмнің көрсететін біздің бүкіл жәдігерлеріміз бен сол жерде ғой енді баяғы біздің мұраларымыздың барлығы. Әкім Ахмет Яссауиден бастап бұлар қарай. Ол жерде ашуға болады деп ойлаймын. Негізінен мен өзім ойымша, енді билік осы жерде болғаннан кейін, біздің Ақорда осы жерде болғаннан кейін, осы Нұр Сұлтан қаласының төрінен солында ашылса, ол дұрыс нөмір болатын еді деп өзім ойлаймын енді. Бәрекелді, сіздің алып қосарыңыз Гүлмира апай. Әрине, жалпы жаһандық трендтерді қарасақ, туризм дайындау бойынша негізінен туризм және қонақ үй бизнес деген қатар жүреді. Ол қызмет көрсету бизнестері, туристерге арналған. Бұл салада мысалы топ университеттерінің тәжірибелері бар. Менің ойымша ол өте үлкен өзінің мынау алып жаңа әуежай платформасы бар. Және де барлық жағынан толықтай туристерге қолайлы орта бұл Нұрсұлтан қаласы. Сондықтан да оның орналасқан орны Нұрсұлтан қаласы болғаны дұрыс деп ойлаймын. Бұл саяси жағынан да, географиялық жағынан да, жаңандай барлық өзінің әлеуметтік жағынан да. Екінші бір бұл туризм университеті дегенде ол тек қана осы бір ғана бағыт туризм емес, сонымен қатар бірнеше сервистерді алып жүрсе екен. Өйткені ол тұтас комплекстік шаралар. Жаңа қонақ үй бизнесі бар, сервис бизнесі бар, өте көп деген сервистердің түрлерін туризмге көрсететін. Екінші бір бағыт оның экологиялық туризм, жаңағы біз айтқан, сосын үшінші бағыты жаңағыдай тарихи жағынан, рухани жағынан этнотуризмді дамыту. Сондықтан да бұндай егер білім ордасы ашылған жағдайда, оны өзім ғалым ретінде, жалпы осы саланың маман ретінде де мен осы Нұрсұлтаннан артық орынды көріп тұрған жоқпын. Нұрсұлтан қаласы сондай ақ оның моделі Назарбаев университетінің моделіндей болса екен деген үлкен тілек арман бар. Себебі бұл қазір нағыз 21-ші ғасыр емес, 22-ші ғасырдың талаптарына сай жасалған университет, өте керемет. Себебі мұндай платформалар бізге өте қажет. Бұл білім берудегі мысалы Катар университеттерімен қатар тұратын Назарбаев университетінің моделінде дайындау керек. Ода әрине міндетті түрде заманауи зертханалар, өте жақсы кластерлер болу керек туризмді дамытатын, эксперименталдық алаңдар және аграрлық алаңдар. Өйткені туризмға келгенде біз биоэнергетикалық өзіміздің өнімдерімізді дайындап көрсетсек, ол өте жақсы. Сондай өте қуатты, әлеуетті болу керек, өзінің атына заты сай болатындай. Бәрекелді, шынында да Гүлмира ханым дұрыс айтып отырсыз. Бір туризмді дамыту арқылы бірнеше саланы қатар дамыта алады екенбіз. Мәселен, қонақ үй мәселесі, жаңағы тамақтанатын орындар, ресторан бизнесі, туризмді дамыту арқылы әлемде әрбір 9 адамға жұмыс орны табылып жатыр екен. Шынында да бізде енді жұмыссыздық деген бүкіл елдің басты мәселесі, жұмыссыздық мәселесінде осы туризмді дамыту арқылы шешуге болады. Жаңа
Азамат Алдашұлымен осы бағдарламаға дейінгі хабарласқанымызда сырттан Европадан бір кісілер келді дейді осы Баянауылға. Жаңа сіз айтып отырған Баянауылға. Содан көлікпен алып былай-былай жүріпсек бір түйе жетектеген біреу кетіп бара жатыр екен. Тоқтата қалып, анаған ақшасын береміз, бізге мына түйеге бір мінгізіп, бізді бір айналдырып деп, кәдімгі өзінің қалтасынан қомақты ақша беріп, анау айдалада табыстау қалды дейді, кетіп бара жатқан өзінің шаруасымен. Шынында да Мерседес сияқты көліктерден жалыққан адамдар мына бір осындай көліктерге мінгісі келеді. Біз осының барлығын пайдалануымыз керек дейді Серзат аға. Иә. Жоқ, ол жерде ол жаңағы туристік орталықтар жасағаннан кейін ол жерде әрине біздің ұлттық мәдениетіміз жаңа айтып жатыр ғой этно туризм деп. Иә. Ол жерде біздің әрине біздің қымызымыз, қымыранымыз, жаңа түйеміз, біздің жаңа жылқымыздың оның бәрін үлестіруге болады ғой. Оны қазіргі заманға сәйкес жасап, ол келген туристер жаңағы бәрін көретіндей қылып, сосын барлығы менің ойымша жаңағы өткенде неге бардың ғой жаңағы Самарқандқа. Сол барған кезде қарасаң кіріп әшейін бір дүкендердің өзінде міндетті түрде жаңағы өзбектің баяғы бұрынғы шапаны кейінгі шапаны солардың ұстына тұтынатын дүниесі түгел тұрады да біз не тұтындық баяғы заманда саған қамшымызға шейін тұқымыз ішкен жаңағы тостағанымызға шейін барлығының үлгісін жасап сувенирлер жасап қою керек ол да бұл тек қана жаңағы не емес қонақ үй мен ресторан бизнесі бұл кәдімгі біздің сауда саттық бар ғой енді өзіміздің иә күнделікті сол саланы да дамытуға болады ол жерде ол жерде сондай бір арнайы мысалы барсаң жаңағы Самарқанның қақ ортасында тура жаңағы кімнің ақсақ темірдің әйелдерінің мавзолейінің қасы бар ғой сол жерге керемет базар ашық болған да кіресің бітті сол өзбекстанда өсетін не бар дейсің құрма бар ма өзбекстанда не өседі түгел тұр ішінде өздерінің жасайтын жаңағы ұлттық тағамдардың бәрі тұр осының бәрін жасап қоятын болса сол жердегі сол мысалы ұлытау ауданындағы сол жезқазғанның айналасында басқа қай жерден сол жерде жүрген қазақтарға жұмыс табылатын еді әрқайсысы жаңағы сол жерде өздерінің малын өсіріп түйесін өсіріп біреу қымыран дайындайтын еді біреу ана жақтан жаңағы қымызын дайындайтын еді көрдіңіз ба сөйтіп мына біздің біреу бауырсағын біреу қуырдағын деген сияқты енді келіп жатқан туристер көрсету үшін жаңа өзің айттың ғой түйе осыған байланысты біздің мәдениетімізді әлемге танытуға мүмкіндік бар да осыған байланысты енді бұның көп сан салалы нәрсе бұл жаңағы туризм университеті ашылатын болса оның ішінде сан салалы дүние ашуға болады жаңағы этнографияға байланысты факультет ашуға болады оның ішінде жаңағы туризм жаңағы ресторан бизнесі басқа басқа толып жатқан жаңағы қазір кәсіптік нелерде жүр ғой соның бәрінің сөзін ашып қоюға болады ішінен факультеттерді бәрекелді енді ішкі туризм дегенде ішкі туризм дегенде мәселе бар ішкі демалыс орындарын дамыту мәселен қаншама қазақстандық жыл сайын өзінің сарғайып жетпен демалыс күндерін шетелдерде өткізеді қанша ақшаны шетелге салады осы мәселеде Серзат аға сізге де қай аймақтарда демалғанды ұнатасыздар өздеріңіз демалыста қай біздің орындарымыз лайықты мәселен ақша салып баруға бір ұсыныс айтқым келеді мен әлеуметтік желідегі бүкіл контентті көп қараймын соның ішінде осы туризм саласына жазылған кез келген ақпаратты таяуда ғана ресейлік азаматтар өте мықты блогерлер өзбекстанда болып қазақстанға келген сосын өзбекстанға келген шетелдік азаматтарды алып келген біз қазақстанға келуге ұсынбас едік дейді кепілдік бермес едік дейді сөйтіп өздері жауап береді себебі мұнда келгенде аэропортта оларға визасыз дейді келгенде виза талап етеді тіркелу оларға көп қиындық тудырады миграциялық жағынан екінші біздегі сервистер ал олар өзбекстанға барып салыстырып сонда өте мықты блог дайындайды материал оны біздің сайттар шығарды меніңше ақпарат және қоғамдық министрлігіне өте үлкен міндеттеме жүктелу керек қазақстанның осындай бір өте жақсы позитивті мынау елдік брендін қалыптастыруда мемлекеттік имиджін қалыптастыруда мұндай материалдарға тойтарыс материалдар жазу міндетті түрде барлық сайттарға ол қандай деңгейдегі сайт болсын олар ала ниетпен де келіп істеуі мүмкін ғой иә мен оны біліп тұрмын иә біз мүмкін ғалым ретінде коммуникацияның саласы мамандар ретінде түсінеміз бірақ қарапайым оқыған шетел ол темелі орыс тілінде жазылған орыс тілді аудитория бізде өте ауқымды иә иә әрине сондықтан да ондай материалдарға міндетті түрде жауап қат болу керек ол бір ол үлкен материал болсын шағын материал болсын содан кейін ішкі туризм бойынша мен қазір шетелден гөрі өзіміздің мынау Алатаудың Қатонқарағайдағы берелді мен өзім өркениеттің ошағы деп санаймын мен жылда бір рет барамын бір рет барғанда жай бармаймын археолог студенттермен көп жұмыс жүргіземін бұл маған үлкен өзіме қуат энергия береді жалпы көптеген азаматтарымыз қазір Алакөлде Балқашта демалатын болды сондықтан да біздің өзіміздің азаматтарымыз өзіміздің туған жерді құрметтеп соның махаббатын сезінсе онда бізге жеріміз де соғұрлым кәдімгідей өзінің мол жаңағындай берекесін береді иә сол жаңағы жай ғана сувенирлерден мысалы өзбек ағайындарымыз коммерция жасап отыр үлкен бизнеске айналдырып отыр бізден өзіміздің бұл саланы жаңағыдай жүйелейтін
міндетті түрде сондай құзыретті органдар бар. Жаңа коммуникация саласының ақпарат қоғамдық даму министрлігі болса, туризм жаңа индустриалды саласындағы құзыретті органдар оны міндетті түрде басты назарда ұстау керек. Бәрекелді, бәрекелді. Сіздерге біздің уақытымыз тәмам. Сіздерге арнайы келгендеріңізге көп рахмет айтамыз. Қадірлі радио тыңдарман, осы жерден біз бағдарламамыз тәмамдаймыз. Қонақтарымыз ақын филология ғылымдарының кандидаты Серизат Үсенғазы және Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің кафедра меңгерушісі Гүлмира Серікбайқызы. Қап түбінде